Хабар арнасын тілшілер әзірлеген жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Студияда Мөлдір Доспаева, сурд аудармада Жанбота Сәрсенбаева. Елордадағы ірі жол апатынан жарақат алғандардың үшеуі жансақтау бөлімінде жатыр. Олардың өздігінен демалуы қиындағаннан кейін тыныс алу аппаратына қосылған. Бұл туралы қалалық нөмірі 2-ші аурухананың бас дәрігері Иван Ли мәлімдеді. Оның айтуынша, қазіргі таңда олардың жағдайы еш өзгеріссіз. Науқастардың хал-ахуалын білу үшін медициналық мекемеге қала әкімі Бақыт Сұлтанов пен денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов арнайы келді. Олар әр азаматтың жағдайымен жеке танысып, қажетті көмектің барлығы көрсетілетінін хабарлады. Айта кетейік, нөмір 2-ші ауруханаға барлығы 29 адам жеткізілген. Трое человек у нас находится в тяжелом состоянии сейчас в отделении реанимации. Үш адам жансақтау бөлімінде, тағы екеуі хирургияда жатыр. Кеше өмірлеріне қауіп төнген соң 5 науқасқа шұғыл операция жасадық. Тағы бірнеше операция жасау жоспарланып отыр. Қазір барлығының жағдайы тұрақты. Кешегі жол апатынан жарақат алған адамдарға қан тапсырудың қажеті жоқ. Бұл туралы қалалық әкімдіктің баспасөз қызметі ресми мәлімдеді. Ал түрлі әлеуметтік желілерде шұғыл түрде донорлар керек, қан тапсыруға асығыңыздар деген ақпарат шындыққа жанаспайды. Ішкі істер органдары мұндай фейк ақпараттарды таратқандар жауапкершілікке тартылатынын ескертеді. Тағы бір маңызды ақпар, Қазақстан Республикасы парламент сенатының төрағасы Дариға Назарбаеваның әлеуметтік желілер мен мессенджерлерде аккаунттары жоқ. Бұл туралы жоғарғы палатаның баспасөз қызметі мәлімдеді. Сенат басшысы аккаунт ашқан жағдайда ресми түрде хабарланады. Ақтөбеде қоғамдық көлік мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арналмаған. Шаһарда жүретін автобустардың тек 8-інде ғана арнайы пандус бар. Олардың өзі тек бір бағытта ғана қозғалады. Ал өзгелеріне міну арбаға таңылған азаматтар үшін мұң. Автобусқа отыру үшін бірнеше адамның көмегіне жүгінуге тура келеді. Өткен жылы шенеуніктер қозғалмалы пандустармен жасақталған 70 су жаңа автобусты халыққа таныстырған болатын. Алайда көп ұзамай көтеру механизмі алынып тастылған. Сондықтан мүгедек арбасына таңылған азаматтар арнайы жабдықталған такси қызметінің көлігін бірнеше сағаттап күтуге мәжбүр. Өткен жылы сатып алынған 70 автобустың мобильді пандусының алынып тасталғаны өкінішті. 2 ай ғана қызықтап үлгердік. Тасымалдаушы мекеме жолдың сапасына шағымданып отыр. Аялдамаға келіп пандусты түсіруге жол жиегіндегі тастар кедергі дейді. Обастанақ бұл мәселені реттеуге болар еді. Өскеменде 300-ден астам қоқыс контейнері орналасқан алаңдар жөнделеді. Ол үшін қалалық бюджеттен 140 миллион теңге бөлінді. Қоқыс жәшіктеріне арналған алаңқайлар енді жаңа талап бойынша жасалып, орналасатын болады. Сондықтан әрбір контейнердің астына қоқыс шашылмас үшін тұғыр ретінде центр блоктар қойылып, маңы қоршалады. Осы талаптарды орындаған мердігерлік компания ғана жөндеу жұмыстарын атқарады. Ал оның сапалы және ережеге сай атқарылуын қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің мамандары қадағалайды. Негізгі талаптар ол жаңағы контейнерлердің биіктігі 2 метр, сонымен қатар жаңа ауланың архитектуралық дизайнын құртпай, оның эстетикалық жағдайын сақтау керек та. Осы жұмыстар жақын арада басталып, жер кеу боп, ауа райы жылған басталды. Батыс қазақстандық құрылысшылар Астана атауының ауысуын қызу қолдайды. Өйткені тұңғыш президент еліміздің дамуына, соның ішінде бас қаланың салынуына өлшеусіз үлес қосты. Оралдық кәсіпкер Рафик Мамедов осындай пікірде. Ол 2003-2007 жылдар аралығында 4 жыл бойы Астанада еңбек етті. Өз компаниясындағы жұмысшылармен бірге ондаған тұрғын үйлер мен әлеуметтік ғимараттарды салған. Аз уақыт ішінде бой көтеріп, бүгінде төрткүл дүние таныған шырайлы шаһардың бас сәулет Нұрсұлтан Назарбаев. Сол себепті де елордаға елбасы есімі берілуі әбден құптарлық, дейді ол. Назарбаев там его трудов. Астананың архитектурасында елбасының қолтаңбасы ерекше. Ол әрбір ғимараттың жобасына кескін келбетіне өз үлесін қосты. Соның арқасында бүгінде бас қаламыз әлемдегі ең әдемі шаһарлардың біріне айналды. Сондықтан мен Астананың атауын Нұрсұлтан деп өзгерткенде бірден қолдадым. Тұңғыш президентіміз ондай құрметке әбден лайық.
Еліміздің қарулы күштерінде алтын жебе кешенді тексеру басталды. Ол аталған ведомствоға қарайтын арнайы жасақтардың арасында өтіп жатыр. Жаттығуға десанттық шабуылдау әскермен әуе күштері де жұмылдырылған. Жауынгерлік парашютпен секіріп таулы аймақтағы түнгі барлау мен торуылдау тактикасын пысықтады. Сонымен қатар нысана көздеп артиллериялық атысты үйлестіру, шабуылға әскери авиацияны бағыттау нормативтері де орындалды. Әскери қолбасшылар бұл үрдістердің барлығын ұшқышсыз шатын аппараттардың көмегімен бақылауда. Ардақай Барулан білейді. Десанттар әуеге көтерілердің алдындағы ең соңғы нұсқаулығын алып бірден іске кірісті. Олар мұндай жаттығуларды жиі орындап жүр. Дегенмен әрбір парашютпен секіру әрекетіне тыңғылықты дайындық керек дейді олар. Секіру барысындағы ең біріншіде айтатын қауіпсіздік, содан кейінгі әскери қызметшілердің бірін-бірін түсініп, бірін-біріне қойылған тапсырмаларды орындауы, сонымен ұйымшылдықтарын айтсақ болады. Парашютпен секіру бүгінгі кешенді тексерудің бір кезеңі ғана. Алда 45 шақырымдық тауға жүгіру мен түнгі барлау және торуылдау тапсырмасы бар. Мұнда нысана көздеу, артиллериялық атысты үйлестіру, әскери әуе күштерін шабуылға бағыттау нормативтері де орындалды. 5 түрлі жаттығуларды тексеріп жатырмыз. Бүгін Атыраудан келген құрама аяқтап жатыр тауда жаттығуын. Ертеңнен бастап Талдықорғаннан десант шабуылдау әскерлерінің құрамасы келіп тексеріске келіп түседі. Негізі ауа райы құбыжылып тұр тауда, бірақ бәрі шыдап жатыр. Әскери авиацияны түнгі мезгілде шабуылға бағыттауға жаңалық енгізілгенінде айта кетейік. Мәселен, нысана көздеу лазерлік қондырғының көмегімен жүзеге асуда. Ал артиллериялық атысты үйлестіруге ұшқышсыз ұшатын аппараттар жұмылдырылған. Арнайы құрылымдардағы кешенді тексеру бір айға созылады. Оған 330 техника мен 2000-нан астам әскери қызметкер қатысады. Әзірге алтын жебе кешенді тексеруінен 4 барлау бөлімінің қызметшілері сүрінбей өтті. Ардақ Айбарұлы, Қуаныш Түргенбаев, хабар, Алматы облысынан. Жақын жаңалықтар. Топан су астында қалған Перуде шіркеудің қабырғасы опырылып түсті. Ақпарат көздерінің хабарлауынша апаттан 9 адам қаза тапты, тағы ондаған тұрғын жарақат алды. Ғимарат қирағанда адамдар ішінде ғибадат жасап отырған. Елде жауын шашын толастамай тұр. Нөсер соңы су тасқынына ұласып 51 тұрғын қаза тапты. Көшелер өзенге айналып, жолдар бұзылып жатыр. Жергілікті билік Перудің 650-ден астам елді мекенінде төтенше жағдай режимін жариялады. Алдағы 5 жылда америкалық астронавтар айға оралуы тиіс. АҚШ президенті Дональд Трамп НАСА ғарыш агенттігіне осындай талап қойды. Мұны осы елдің вице-президенті Майк Пенс ұлттық ғарыш кеңесінің отырысында мәлімдеді. Бұған дейін НАСА америкалық астронавтарды айға 2028 жылға қарай ұшырмақ болған. Ал 2024 жылы ай орбитасына Gateway ғарыш станциясын жіберуді көздеген. Wall Street Journal басылымының хабарлауынша ғарыш агенттігі жер серігін зерттеуге бюджеттен қосымша $500 миллион сұрамақ. Айта кетерлігі, осыдан 2 жыл бұрын америкалық SpaceX жекеменшік ғарыш компаниясы да айға адам ұшыру туралы жоспарлармен бөліскен болатын. Компания басшысы Илон Маск ғарышқа кәсіби астронавтар емес, қарапайым адамдардың ұшатынын айтқан еді. Қытайда ондаған қылмыстық істі әшкерелеген полициялық ит клондалды. Қытайлық басылымдардың хабарлауынша 4 аяқтылардың ДНК-сы 99,9%-ке сәйкес келеді. Мұндай қызметті итті даярлау үшін 3-4 жыл уақыт пен шамамен 500 мың юань қаражат керек. Сондықтан мамандар оның екінші көшірмесін жасауды шешкен. Соңғы кездері бұл елде үй жануарларын клондауға сұраныс артып келеді. Елордада Шара Жиенқұлова атындағы 5-ші республикалық конкурстың ашылуы өтті. Жыл сайын өткізілетін дәстүрлі байқаудың мақсаты ұлттық салт-дәстүрлерді дәріптеп қазақтың биін насихаттау. Сондай-ақ талантты биші мен балет өнерінің майталмандарын анықтау. Аталмыш шараға әр аймақтан 150-ге жуық қатысушы келген. Жеңімпаздар 29 наурыз күні өтетін гала-концертте Астана балет театрының сахнасында марапатталады. Конкурс проводится в 2 тура. Конкурс 2 турдан тұрады. Бірінші тур қазақтың ұлттық биі, ал екінші тур жас кәсіби бишілердің жаңа қазақ биіндегі өзіндік туындыларын көрсететін болады. Әзірге осы, келесі эфирде жүздескенше.